Сенбі. Мен Мигель. Менің атым Тулио. Жұрт бізді Мигель мен Тулио дейді. Мәссаған! Жер! Біз мына соқпақпен жүре береміз. Қандай соқпақ? Ұлттық арнада. Эльдорадо! Тақсырлар! Жымиямыз. Мигель мен Тулио. Дәл патшалар сияқты өмір сүреміз. Сәлем! Алтын алғыларың келсе, сендерге менің көмегім керек. Эльдорадоға апарар жол мультфильмі. Сендердің кім екендеріңді де, сендерге не керек екенін де білемін. Тап осылай болады деп ойлап едім, достым. Саяхатымыздың басталмай жатып аяқталғаны ешкімнің есінде қалмайтын болдық.